Семейде ерікті жастардан құралған жасақтар бірнеше топқа бөлініп, қаланың әр ауданда су тасқынан зардап шеккендерге қол ұшын беріп жатыр. Бір жұманың ішінде Түйемойнағаралы, Пристайн, Мирный кенттерінде 100-ден астам үй мен аулаларда ауқымды шаралар атқарылды. Бұған негізінен қаладағы жоғарғы және орта арнаулы оқу орындарының 700-ден астам студенттері тартылды. Жігіттер қирандыларды ретке келтіріп, қоқыстарды тазалап, құрылыстар жұмыстармен айналса, қыз балалар үй шаруасына көмектесіпті. Алдағы күндері жалпы қалалық сенбілік ұйымдастырылмақ. Семей электротехникалық колледжінің белсенді жастары, арнайы рұқсат қағаздары бар электр мамандары осы күнге дейін қателеспесем 10-нан астам үйде болып, су деңгейі жоғары көтерілген үйлердің электр сымдарын қайтадан қалпына келтіру жұмыстарына атсалысып жатыр. Бұл жұмыстар бұнымен тоқтамайды. Қазір су аулаларда су кеуіп, қалыпқа келген жағдайда одан әрмен қарай әр үйлерде жалпы қалалық сенбілікте жастар тарапынан көмектер көрсетіліп тұратын болады.